Енді қазіргі енді сен қосықта келгенде бәрі сол бастағы себеппен келді. Енді бүйрек ауру деген жалпы не болады? Ол енді көбінесе күйрекпен байланысты. Бүкіл мына қорқыныш, бүйрек ауыратын адамдардың қорықпайтын нәрсесі жоқ та, бәрін әр жерден қорқа береді. Мына қорқыныш бүйректі не ба деген. Бүйрек деген мына машинеде катушка зажигание деген бар, тоқ болып тұрады. Сол сияқты денесіне бәріне суда жағып, судан қуат алады. Біз көбінесе мына рухани бүкіл жанның қуатын да судан пайда болады. Суды жағамыз, содан қуат алады ылғалдан. Сол бүйрек сонымен байланысты, сол бедендегі мына қышқылдың теңі тетіп, бүйрек не болса тепе теңдігі бұзылады. Кәдімгі сен мына сол аурудың өзі сонан пайда болғанда ең соңында кәдімгі бір ақ қышқылын ғана дұрыстап көрді соның өзі. Кәдімгі өзінің жағдайын қалай бұрынғыдан тегеннен білмейсің, өйткені оны білу үшін жүрек таза болу керек та. Жүрек әйелдер тез түсінеді, әйелдер шамалы біреу үшін қамшы алғаннан кейін ақ қуана бастайды. Мына өйткені жан адам босанып шығады ғой, жан ауырлап мына не қалғаннан кейін жан өзі кеңістікке шығып аян түс көрмей оны адам сезінбейді, жан қуану керек. Мен ауырлатып қамшы алғаннан кейін жеңілдене бастадым. Сен жеңілдене бастадың. Енді ол дұрыс сезіне бастады. Сосын қазір енді тоқтап қалды ғой да? Иә. Енді қайтадан ауырлана бастады. Ауырлана бастады. Енді әбден мысалы біз 7 жыл қамшы алдық та, мен өз басым 7 жыл қамшы алдым. Біраз уақыт қамшы алмасақ бір бірімізден ауырлап жүргенде оның ордаға келген кезде келші ол кенжебаймен қамшылас деп қындырамын бір бірімізді. Сөйтіп оны отырып қамшы алғаннан кейін енді бұрын енді келіп жатқандар ғой, солар ой рахат болып қалды деген кезде олар ала өзімен қарайды, олар жынды ма бірін бірін қамды рахат болды. Ой рахат ай деп кәдімгідей рахаттанып тұрамын. Ана недегі тұрған нәрсені түскен кезде сезінесің. Ол енді бірте бірте сен өмір бойы қамшы алмайсың. Ол өйткені алғаш жылжығаннан кейін енді денедегі сен анау жағып өзің тәнің соған үйренгеннен кейін кез келген нәрсені тіптен сен ішек қарның өзі арамасты қабылдамайтын дәрежеге жетесің. Ішке арамасы түсіп кетсе бітті, ас қазаның тас түскендей болып. Ол бірақ әуелі тән тазару керек. Қазір мысалы кімде ондай жоқ әзір бижанда. Ол ішкі қажы не болу керек, ана астың сезінсең асқазан тарап, сол кезде тәнің тазара бастайды. Өйткені неге сен ана асқазанға түскен нәрсе арамас бар ғой, ол ана уға айналады да теріні қайтадан бүлдіреді, терің ұрланады. Қалың болсын. Жоқ, мен кейбірде асқазаным ауырып қалады, ол содан шығар деп ойлаймын. иә, сол ол асқазан түсінеді. Соны сезінді. Соны сезініп ішке кіріп кетеді. Жоқ, ауырады кәдімгідей. Ішіп өтіп сен ана сол ана ешқандай жерден ас жемей дәрежеге жетуің керек. Міне ол денсаушылықтың бірінші кепілі сол. Яғни сен кез келген жеріңден тамақ ішпейсің ба, соны қатпай ма, онда сен мен енді не істедім, мен де шамалы енді өмір алып келгеннен енді бір жиналып барып не нәрсені деп тексеремін да өзім. Маған бәрі соны өліп қаласың нетінде менде жоқ, ана у не десе мен соны уды ішіп көруге бардым да сондай. Бұл енді бір миған тән. Сол кейін біраз уақыт жүремін да мен өзім тексеретін тұрмын да, осы ішіп көрейінші мен қандай екен деп. Кішкентай ауыз тиіп көремін, соны ішке деді дұрыс екенін деп қуанамын соны. Ішім өтсе мен қуанатын тұрмын. Мінекей дұрыс, әлі мен жұмыс істеп тұр деді. Ана үйретіп қалмау керек кейде, ана байқамай не қылсаң, ана бір арамас түсіп кетсе, ұзақ уақыт сен соны не қылып жүрсең, ол ана іште қалады да бірте бірте денеге уын жаяды. Уын жаяды да енді сенде ана иммунканың не жойылып кетеді қайтадан. Қайтадан жаны тоқтап қалады. Бір тағы мынандай болды. Қызылордағы енді кезінде бізбен бірге осы бізден кейін шамал бастады да, бірақ тақуалықтан әйтеуір имәсін тастаған жоқ, не қылған жоқ. Сосын ол бір жағынан күйеу жоқ, күйеумен енді ол енді жақсы келген тауып сол бір күні ойладым да қамшылап жатқанда, мысалы біреуді қамшыласам болды, мен оны мынаны алыстаңдар қашып жүремін, анам ұстамасын, мен ысын ұстап қоймасын деп. Өйткені оның ұғы бірден неғып кетеді, жүріп кетеді. Мысалы сендер қамшыны неғып жүрген кезде соның өзіне мен қарап тұрамын, ішеме ұстамауларың керек, не болуың керек. Байқамай мен жалғанып кетемін да өзім. Соны сөйтіп ана мынау деген тап таза онда тұрған деп ойладым, қамшыладым да сол күні тамақ ішіп едім, өліп қала жаздадым ғой ақырында. Оны өзі де қорқып кетті. дереу шұбатай келіп соны үш күн сөйтіп аштан тазардым. Ана қамшылап қолынан шай іштім, не тамақ ішіп болды. Сондықтан бұның бәрі ертең сендерге керетін нәрсе, бұның менің өткен тәжірибем ғой. Оның бәрін біз енді қателікпен айттық қой, сендер ол қателік жасамай өтулерің керек. мынау болмайды деп айттым да, сол болмайдымен жүру керекпін. сонда ғана сендер биікке шығасыңдар. ал менің қателігім сендер де тексеріп ол қателікпен не болатын болсаңдар, сол көп болса менің жеткен дәрежеме ғана жетесіңдер да. оның не керегі бар? сендер тезірек мынау уақытың. біз мысалы 7 жыл өткенде сендер бір ақ жыл өтулерің керек.
қаншама жыл тәжірибе жинадық осылай. Кейін барып сен артта келе жатқанда сендердің тәжірибелеріңнен үлгі керек. Тыңдай білуіміз керек та бір бірімізді. Шындама өтті оның рас ау дегенде. Бірақ енді қазір бізде не жоқ? Көбінде сенім жоқ. Біз енді де қазір одан енді мен иманда шаруам жоқ. Жақсы ізгілік істеп жатқан шығар, не асыр. Иман мен сенім дәрежесі болып тұр. Бірақ кімнің бижаның сенімі әлсіз. Сенімі ол білім жоқ. Ана ата жолы көбірек зерттеп алатын болса, ол кезде ананы күзетші ғой сенім деген. Ана бегіт. Көбінде қарап отырсаң, қазір кімде де Нұрғисада да сенім аз. Сенім деген не ол? Біз анау кез келген нәрсеге сенеді де, анау қандай бір олар айтып, мен дейді, пәленді көрдім дейді, ана жұрт көріп тұрған жоқ, мен ананы көрдім деп мақтанады. Сен қана өзің ғана көретін болсаң, онда күмән бар да. Сен өзің ғана көрдің. Сен оның дәлелі болу керек. Біз ата жолында дәлеліміз қандай? Атаны атаны мен көріп тұрғанда белгісін айтты. Белгісін айтқан екен. Саған да ол белгі берсе, а дұрыс онда, сен көріп тұр екенсің деп. Ана дұрыс тұр ғой белгі деген. Біз бәріміз бір атамыз алып, бір атаның басына бардық па? Сен көрдің мынаны дедің ба? Сен белгісін айт, мен де белгісін алайын. Міне, онда растайып тұрсың сен. А сен басқа белгісіз не тұрсаң, онда өтірік бол. Ана белгі болу керек. Міне, осы жағыда, міне, білім ғой бұл да. Осы жағы кем. Сосын сенің өзіңе көрсеткен мысал, Абай атамызды оқысаң, Алматы ғалым дейді, ғалым мен кереметті бірге жүреді дейді. Ғалым мен керемет бар ғой. Керемет мен хикметпен Алла тағаланың ғылымның керемет бірге жүреді. Ал адамзатта ғылым бөлек, керемет бөлек. Енді ғылым деген не? Екі жақты. Мына білім мен ілімнен тоқсатты ортасынан да ғылым тұрады. Ғылым ақылдан, ғылымды немен не ғылым? Біз ғылым мен ақылды, ақыл мен таймыз ғылымды. Ал енді керемет қайда жүр? Керемет жындарда жүр. Қазір сол жындық білім ғой, кез келген адамды ота жасайды, ұл беретті, өлтіріп тұрсайды уақытша. Ана өліп жатыр, опай, ана жүрегінде несінде ауыстыра береді. Міне, бая керемет, қазір неге айналды? Қазір білімге айналып келді. Білім неге айналды? Білім жындармен байланысты. Бұрын біз анаға кілеммен ұшатын болса, Алла тағаланың сол несі ғой, ғаламмен кереметі ғой. Кілеммен ұшат. Бас барып өлді. Қазір кілемнің керегі жоқ, сәлеметке билет арасында кез келген жерге ұшып барасың. Әне кілем. Кілем төсеге отырасың. Қазір көліктің мінекей осының бәрі, ана кереметтің бәрі жын арқылы өз білімге айналады, соны меңгере бастаймыз. Міне ғылым мен керемет. Ал Алла тағаланың кереметі ешқандай сенің құралсыз, несіз соны болады да ол ғылым. Ғылыммен бірге жүреді. Сен түсінбейсің. Қазір сен мына жерде отырсаң, біраздан кейін сен Меккеде жүруің мүмкін да. Міне Алла тағаланың ол ғылым мен кереметі бірге жүреді. Суды кезінде жарып өткендер болды ма? Су тел сағасында оған. Оның дәлелі жоқ қой. Дәлелі жоқ. Қалай су теріс ағады деп. А оны қазір техникамен жасай алмайды міне. Көрдің ба, сонда қарап отырсам, Абай атамыз өзін кім оны оқитын болса, небір нелер тұрды қарым. Мен өзім қарап отырмын, соншама нәрсені Абай атамыз сол заманда қалай білді екен деп. Екі айға серттеген мен соны жаздым кезінде мазақ болған бәрі. Кейін өткенде көрсетті ғой екі айға. Екі айшы, бірақ ешқандай ғылым оған дәлел берген жоқ, не екенін айтқан жоқ. Қорқып кетті да? Қорқып кетті неге? А, мына діншілердің несі үстем болады деген деп қорқып кетті. Оған көрмесе де көрмеген дей ме? Кәдімгі ешқайсысы мән берген жоқ. Енді қазіргі жағдайда мен мысалы көбісін айтамын, оны бөтті, сен доғдырдан алып келген мынандай неңді алып келші, мындай тексерілген бүкілін. Сонан кейін өтіп сосын қайтып тексерілді. Ол да болды. Бірақ солардың көбісі қашып кетті да. А жазылғаннан кейін жоқ болып кетті. Үндіміз. Енді міне біз мына жаңа маңдай көз туралы Нұрғиса мысалы қазір сен енді қанша жылдан бері сұңқарсың. Бата беріп әйтеуір сонымен жүрдің, енді тап ана нелерде адаса қойған жоқсың. Өзің неңмен ізіңмен жүрдің. Бірақ маңдай көзің неге сен ашылмай тұр қазір? Көрдің ғой? Бар бірақ иә маңдай көзде. Байқадың ғой екі рет, не төрт рет қатыстың. Бірақ бар, енді қара енді кейін осыны айтасың өзің маңдай көзің құдіретін. Кім біледі сен кіммен кездесетініңді? Бірақ енді оның бәрі Құран аятымен сәйкес болады. Ол Інжілмен сәйкес болады. Ол Тәуратпен сәйкес болады. Сен соны барып өзің ойдан шығарып я басқаны айта алмайсың. Сен сезімге кетсең оны да байқап қоямыз деп. Мына бір несі
кейбіреулер бұл ертең осы мына маңдай көзінің өзі сол сезіммен жалғанып кетуі мүмкін. Ол да қауіпті. Сондықтан бұны енді жоғары үлгісін біз дайындап алудың өзі қазір қиын. Мен ойлаймын, мына Нұрғиса не өзірген бірден жалғанып кете ме деп. А, қарап қалды, сен қиында болады. Әлі қамшы алуың керек. Енді бар қазір үш сендерді тексереміз. Бұл міндетті түрде сұңқар болып, ол міндетті емес. А, тақуалықпен байланысты. Қазір күнде денесінің белгілерін алып бастады ма, ертең мысалы кенжебайдан кімде? Кенжебай ертең кімде? Нұрғисадан артық дерек алуы мүмкін. Бұйында ертең сен қанды ала тағы беріп қойды ортаңдасы бер. Міндетті түрде ол енді сен жаңа жүрегім ағасын, ол жүрегі ауылдан мөр ашы болды деген жүрек құлағы ағасын, ол естушілік қабілет, ол ерекше қыңғыза. Енді оған жету үшін ұзақ уақыт керек. Ал енді маңдай көз деген баяғынан бар нәрсе ғой ол. Маңдай көзді ашу деген. Тағдыр, өз тағдырын көру. Сондықтан талаптанды. Қазір кім осыны тақуалық дей ала ма, оған міндетті түрде аққу я сұңқар болыңыз, маңдай көзі ашуға болады, ол біз осыны дәлелдеуіміз керек. Кәдімгі дерегі. Кезінде көрді ғой кімдер бізге барып Алматыға барып. Біздің шәкірттеріміз зиратта жүрген кезде айтып жүретін тұғын. Ата келді мынаға біреуіне не қылып қойды, мынаны қызыл мен айт дедім да, соған бұлар таңғалыппын. Бұл қалай сонда дедім. Сұңқар емес пе, шұңқар емес. Бұлар алдын алып көрмегендер десем, соған бұлар таңғалады. Олар бұларға таңғалады, осылар ақпын ба дейді. Мынандай ақпын бола ма дейді. Солай ғой. Өйткені солай біз тәрбие едік қой, олар кәдімгі сосын ақпынның қатесін деп отыратын. Ана сырқат беріліп қалған кезде жоқ, ата айтып тұр оған, анандай қамшы емес, мынандай болу керек деп түзетіп отырады да. Міне ол соған енді кезінде соны түсінбеді да, ол қалай ақылдан ашылған жоқ, ол Құраннан дерек алып тұр дейді да. Маңдай көз мінекей. Сол қазір маңдай көз міне сенде бәрінде бар. Осыны біз дәлелдеуіміз керек енді. Ал енді не қылатын болса, ол кімдікі? Нұрғисадікі, ол бөлек ол. Енді ол таланмен жалғану, бұнда жауапкершілік, бұнда екі үш есе көп болу керек сендерге қарағанда. Егер де сонда анау, сендер қанша неғығанмен де бата бере алмайсыңдар. Ол бата әлі жетінің ішінен ашылған жоқ. Ал енді оны Нұрғисаны меңгере ала ма, меңгере алмай ма? Мен өз басым сенбеймін ішінде. Өйткені алда әлі талай бұның да тағдырында тұрған ертең сынақтар бар. Ассалаумағалейкум деп жетіп келетін бір жағынан. А, мен келдім деп. Кім біледі қандай сынақтар бар? Және қазір мына отбасы құру бұл да сынақ. Өткенде Бижан сұрады ғой, бұл ескертілді. Некесіз ешқандай отбасы құруға болмайды. Ал жалғыз жүріп тағы ешқайда жүре алмайды. Енді оны енді өздерің сұрайсыңдар намаздарыңмен, өздерің тілейсіңдер, Алла тағала кім көрсетеді? Кім біледі ертең бір жынды аққуға бір кездесті, ал мынаған қосыл деп. Оған да көрсетеді. Қосыласың ба оған жоқ? Оны тәрбиелеуің керек соны. Сондықтан сен анау нен рухани қонан күшті болуың керек. Қалай да соны сен тәрбиелеп, өйткені оның артында тұрған ата бабасының қарбақ тұр ғой. Сенің ана бүкіл неңді түзейтін, тегін түзейтін қуат соның артын жағында тұр. Міне осы қазір біздің мына тектілік есесіне Алла тағала саған өмірге ертең сенің анау жеті емес жетпіс атаға дейін жалғанатын ұрпақ өмірге номадтық нәсіл деген. Міне қазір өмірге ұрпақ әкелу керек. Бұл соғыс, бұның ар жағында деген терең нәрсе тұр. Сондықтан оған тек бір нәпсінің көзімен қарамау керек. Енді қазір мынандай тағылған кейбір әйелдер бар, мүлде неғыған күйеуге тимей жүріп болып, алла айтқандай жабылып қалған. Кейбіреулер шынын айтады, мен еркектен жиіркенемін дейді да. Бірақ мейлі қандай болсын, өйткені оған жаны тоқтатпайды ғой. Жаны қозғалса бәрі оны ол қалай да күйеуге шығу керек. Ол анау ол төсектік қатынас деген ол кәдімгі малдық қуат алмасу емес, ұрпақ өмір сүру үшін міндетті болу керек та. Мүмкін ол жылына бірақ аяғында болған батырлар бір жерге барғанда біреумен кездесіп бала қалды болды, онан кейін көрген емес ол. Онан кейін ол әйелді күйеуге шықпай сол баланы өсірген. Үрістен дастан жырлар бар ғой сондай. Бұл да осындай қазір заман келді. Мүмкін бір ақ рет кездесе, бірақ өмірге ұрпақ болу, бірақ есесіне саған тіркеліп тұрады ол. Не келіп тұрген? Жауап келсін, ар болады міне. Сенен қуат алып тұрады. Бұны да әйелдерге түсіндіру керек. Бұл осының бәрін меңгеруде жатқан үлкен бір не ғой бұл? Терең біз қазір шет жағасын ғана ата кетіп қалады, бата кетіп қалады, бәрі жолымыз ашылсын, басымызда қиындық үшін, біреуіміз әйтеуір ауруымыздан құтылу үшін, біреуіміз өмірінің тағдырдағы бір қарғыстан арылу үшін, біреуіміз бір мақтанып жұртқа бір өзімізді көрсету үшін осы тағы болды да. Енді бұның ар жағы тереңде тұр ғой. Ол тереңде сүңге алуымыз керек. Мен қазіргі болды, басынан талдап өтті, кейбіреулер келеді, ойлаймын мынау бір кәрімат қой, осыдан бір керемет шығады ғой десем, бір күні қарасам ана тағдырымдағы не пайдаланы сол жағынан ашылған кезде
әуелі оң жағын тазартасың, сосын сол жағын ашқан кезде ананың бұрынғы тағы кетті, бұрқ етіп қалды, сынаққа түсетті, болды, жоғалып кетті. Кейбіреулер келеді, оған қалайсың да, осыдан не шығады деп ойлайсың да, мынау жүрісі мынау, тұрысы мынау деп, қарасаң нағыз тұлпар сонан шығады. Адам да жасырын тұрмын осындай нәрселер көп, халықтың бәрі мынау жаман, мынау жақсыға жатымыз, оның арасында тегінде кім біледі қандай. Сол анау жүрген сол жаңа жаман қатыны текті болады тұруы мүмкін да. Жақсыдан жаман туады, жаманнан жақсы туады. Адам айтса намыс деген сол ғой. Сондықтан осыны біз Құдайға сеніп не болуымыз керек, өзіміз тапсыруымыз керек. Қазбек биді сондай ақсақтың қызды алып түсіп сонда ғой, сол сияқты нәрсе ғой. Жұрттың бәрі ақсақтан не қандай текті болады? Қазбек би содан туған жоқ па? Міне осындай қазір заман қайттан келді мінекей. Қазір сыртына қарап емес, ішіндегі ар жағына қарап мейлі. Қандай болсын, саған Құдай көрсетті ме, демек сонда бірдеме бар. Мейлі ол мұрны қисық болсын, басқа болсын, сонда сен де соны жалғастыруларың керек. Ол сыртқа қарап ғашықтық болу деген бәрі өлген енді болды. Шынымен ата жолын меңгергілерің келсе. Ал жоқ, біз болмайды, біз өзіміздің немізбен жүреміз дейтін болсаңдар. Дұрыс, осы тақуалық, тазалық меңгергендер ешкімнен ұмайды. Ол Құранда да жазылған, сендер дүниенің ісін қаласаңдар, Алла Тағала дүниені біледі, бірақ ақыретті білмейді деген. Ал сендер ақыретті қаласаңдар, ақыретті біледі, бірақ дүниені білмейді деп айтпаған. Өлсе дүниені де біледі. Яғни қазір мынандай әңгіме болады, о, қазақ деген кедейленді, мынау деген осы, бәрі сары уайымдар, осындар не? Мына орысша айтқанда негатив дейді, мына қаратты көбейту да. Жұртқа уайымға салу, мен қойыңдар, бұл болмайды, біздің ол емес, біз қазір мына ар-ұятсыздық, бізді құртып жатқан сон десем, бәрі жалға келеді да. Сіз не айтып отырсыз, ана Еуропаны көр, нені көр, бәрі керемет, бәрі қалай өмір сүреді деп. Енді қарасаң, Еуропа деген кішкентай ғана Африканың бір мемлекетінің туған баласын туа алмай отыр да, бүкіл Еуропа. Кәрі қылып дейді содан кейін. Енді сол сөйтіп туа алмай отырып, қазір сол бүкіл мына тұрған сол азиялық елдерге мұқтаж болады, өйткені заводтарында қазір сырттан келіп жұмыс істеп жатыр. Соларға мұқтаж болады, өйткені өздері қартайып бара жатыр, бәрі пенсияға шығып жатыр да, артында бала жоқ. Француздардың өзінде еркектер әтек болған, әйеліне мына ойнасы келсе, соны күтіп тұра дегенде ана шығып кеткенше далада. Міне бұл неден пайда болды? Осының бәрі ана Германиядың ана көгілдірдің мемлекетін айналып болды. Әйел бала қатын бала шығып, оларда мен кезінде Германияда болдым ғой. Солардың ғана өздерінің бір мейрамдары бар, алады да сонда барып тар жалаңаш барып суға түседі да. Нөлейді міне табиғаттан біз неғамыз бір бірін деді. Міне азғындық. Ал енді сол байлығың міне, бай деп қонасың ғой. Ағылшындар баласы 17-ге келді ме, бірден айдатты келіп болды. Мен балам емессің, өзім күнім көр деп айтады. Ол әке шешесін асырамаған бала қандай бола болады ол? Міне осы міне біздің олардың несі. Сосын құрмай келсің. Енді анау неге Америкаға барып келгеннен оқып келген балдар айтады. Сасық дейді, біз ана общежитиеде тамақ істеп, өзіміз терезені ашып қойып не қыламыз дейді, аналар дейді, жүріп келе жатады да, отыра қалады дейді да, баспалдақтың үстіне соған бір тамақтан соғып, мына үстел сасық, оны тамақ жеп отыра береді дейді. Жаман дейді да, сонда сасық. Студенттер айтады ғой, біз ана сыртын көріп айтамыз ғой, ол керемет деп. Алтын сасықтан бас дейді Американ. Міне сол біздің ана 30 евроның несі. Ана жапондықтар ғой енді неғып жүрген. Жапондықтар еркектің мүшесін алып, әйелдер сүйіп, соған макет қылып, сөйтіп неғып берем дейді. Сосын олар Құдайдың лағын айтқан не дейсің дейді. Міне мінекі қазір біздің ана елбасының айтып отырған 30 керемет әулие елге біз қосамыз деп. Ана 30 деген әулие болып болды байлықтың. Жоқ, әулие бізде тұр, сол 30 ел біз үйретеміз деген ол жоқ міне. Соны айтсаң солар айтады ма? Жоқ деп сондай болу керек. Ажырайды онда бола қойыңдар. Батасын берейік онда. Арпа бидай асы екен, алтын күміс тас екен деп кім ғой міне. Қазір сендер мынау асқазаның жара болатын болса, мынандай бір оқиға болды. Кезінде бөбек қорынан бәрі кредит алатын болды. Сол кезде 6000 доллар үстінде ақшама несін беріп, бөбек қорынан кредит алатын. Сол жүрген кезде мен солар жақсының, солар бір байдың үйіне барыпты. Барыпты, бізді сол кредит алып беретін адам дейді. Әкеш дейді, алыпты дейді, керемет мына арбаға салып тамақ қазы қарта бәрін әкеліп дейді. Сонан дейді бізге жеп отыр, өзің жемейсің, өзің жемейді десе. Қатын әкеш деп айтты дейді менің тамағым. Оған дейді баланың ана несін алып көжесін, маңдайға шығып көжесін алып келді дейді. Анау соны істейді.
Сосын бәрі айттым, анау деген керемет, керемет, ішінде бір шаман есі бар білем, сол несі керемет деп, өз тапқан өзінің жерін отырған деп, оның несі керемет дейсің деп. Сондай ғой. Міне, өз тапқан, сен асқазан деп қой, сен байлығың не керек бар? Қанша алтын күміс жинда, сен өзің тапқаннан өзің сүйсін тамақ жемесең не керек бар оның? Қарашы? Оған сен кедейлігің артық емес пе? Маңдай теріңменен ана нанды сүйсініп жеген. Өмір не үшін берді деп деген, соған қуат аласың, сүйсініп жеген деп. Қазір тамақты күнде көп, ана өттен болды. Біз ең кедей дегеннің өзінде де қазір қарасаң, ана нанды көшеге тастап алады да адам. Ана кедей адамдарға баш, нан деген көшеде тұр. Осы ма кедейлігің? Яғни тамақты жемейді сүйсініп. Кезінде бізден нан қалмайтын да. Малға береді, не береді, бәрі обал сауап. Обал сауап кетті. Сөйтіп отырып айтады, енді біз кедейміз деп жылайды. Ауылға бардым мен ана кедей деген. Бәрі де отырып отырып, уайымдап мен інім келіп отырып, сенің балаң дейді, ана құдалында жүретті. Яғни, ана такси бар жоғын қой, сен ана мәшесі үлкенде өлейді. Мен айтып, не болды соншама десем, ана жұрттың бәрі анандай дейді, мұздатқыш алды дейді, тоңазытқыш, кәдімгі үлкен не болды. Мен алған жоқым дейді, соны ана сындырып алмасын деп, маған ана үлкен ана қабырға қойып қоятын телевизормен тоңазытқыш керек еді дейді. Соңында болды. Ішінен кедей екенсіңдер дедім мен. Қалада мен де жоқпын. Айтып кедейміз дейді. Кедейміз дейді, танап алсам, маған бар бір жағы, малын соямын деп еді, інім. Телефонмен ана жақтан айқайлап тұр да мәшинемен. Сен алдан былай шық, былай шық, сен былай шық деп бір бірін телефонмен жүріп, ана жыңғылдың ішінен ана әйтеуір сол қойды ма, бірінен тауып алып келіп сойды. Бұл не болды десем, қазір әйелдер сиыр самайды дейді, бәрі ана бетіне жүр. Күріштің бәрін қоршап тастады ма? Енді бұрынғыдай емес, мал бағылмайды, сосын малын таба алмайды, сиыр саумайды дейді, ана малдарын сөйтіп іздейді екен телефонменен. Осы ғой енді кедейлік енді. Сөйтіп отырып айтады, бізде дым жоқ дейді. Ана інім айтады, қалыпты қазір дейді, мынау дұрыс емес дейді Назарбаевтың саясаты. Ана күріштің бәріне анаған дотация беріп, жасауық болды дейді қалып. Жұмыс істемейді дейді ауылдың халқы дейді. Енді ол қаншадан көз ашық қой, міне біздің кедейлігіміз. Осыны қазір, оны неге айтып отырмын? Осыны біз ана мына сұхбатта түзеуіміз керек. Айналайын, біздің кедейлігіміз, ар-ұятсыздығымыз. Анау тамақ та нан да Құдай жеткізеді, жерден өндіріп береді. Бізде қазір ар-ұятсыздығымыз. Бізде мынау қазір қаншама азаматтар жүрсіңдер ме? Үшеуіңде кім бижан жартылай бойдақ, ана екі бойдақ, ағы не бітіріңдер бұл өмірден? Міне. Неге бүйтіп жүрсіңдер? Себебі сендер ата жолын дұрыс меңгермегендіктен. Егер де кәрмат болсаң, нұрғайсаң, неге сен қазір керемет отбасылы отырмадың? Құдай әділетсіз емес қой. Демек саған берген қасиетті сен толық меңгермедің. Қасиетті басқаша деген, оқымадың ізден меңгермедің. Мінекі бәрінде сондай. Бәрімізде де сондай. Мен де керемет емес, мен кереметтігім Алла тағаланың берген аманатында. Өйткені мен әлі бала шағам, ана ағайын туған қостарыма қарасам, кейде жүрегім ауырады. Көргім келмейді да соны. Өйткені қыздың жүрген андай жалаңдықтығын, анан көргенде ол үшін мен үшін олар үшін керемет, мен үшін қай қасірет. Айта алмаймын, иман бере алмаймын. Ұрсам ұрсам да кетемін, сосын көргім келмейді олар. Ешкім қазір төрт құбылас түгел қазақ жоқ. Өйткені ана қыз ертең күйеуге шығады, ана қыз ертең жесір болады, ана қыз ертең кеміс болады туады. Мен солай ойлаймын. Ол ертең барып тұқымға әулетке не болады. Өз қызым да сондай кеміс болады туып, аруақтар түзеп берді, Құдайдың несімен, қабымен. Мен өзім қызым сол кезде айтатында, қызым мынаның дұрыс емес деген, папа менен не өлмеш дейді. Сол кезде ашуыма келіп, ол ата жолымда емес мүмкін. Ертең байға тиесің, бала туасың, сонда қызын түсінесің, әкең жақсы көремін, шешең жақсы көремін деп. Ақыры сондай болып алдына шықты. Ол сен бәрінде алдында тұр яғни. Бұл мына ата жолымен жүру, бұл екінің бірінің қолынан келмейді. Міне қазір әйтеуір сендер шырақпа келіп отырсыңдар, мен бұны неге айтып отырмын? Кейін сендер жоғалып алуымыздың, шырақа шақырмауымыздың, өйткені жағдайларың түзеледі, қолдарың тимейді, ана жұмыс бар, кетеді, төте, болды сондай. Тағы сосын өзімді екі үш адам қаламын сондай. Осындай болмады, жиналады бәрі, керемет, осы астана деген кезде бәрі мәсінен қолдан тіріп тұрып кигізіп, қамшылап тұрып көріңдер енді, осы бес адам өткіздім, бәрі жақсы болып кетті. Жақсы болып кетті, жоғалтып алды, нөл. Жиналды өсі келді, қаншама, бәрі айтты. Біз ата жолында жүрміз, іштеме көрген жоқ, көресіңдер мәуелі мәсінен басқан деп. Бар жоғын, дәу мәзбейді, анау мәсінді, әйелдерге қырғы қоса да келді. Әкеп алақанын қойып, қағызға сызып алып, қамшылап жіберетін, яғни ертеңдеп, екі күн отырып, қолдап тігіп, мәшинеде жоқ, мәсінің қолдан тігіп бердім. Маған кей деген болды тастама, сонда жақсы боласың деп. Жақсы болды, жаман болған жоқ.
Жаман, әйтпесе іздеп келеді ғой жаман болса. Тағы да. Іздеп келмейді, демек жақсы болып кетті, ана үйренді мына.